Мопедтің обкаткасын өткен кезде неше километр сайын майын ауыстыру керек, және де обкатканы өткен соң неше километр сайын майын ауыстырамыз деген сұрақ келді. Мопедті сіз жаңадан сатып алғаннан кейін сразу моторда және де редукторында майын ауыстырасаңыз. Кейбіреулер айтады, заводтан мопед келген кезде ол 200-300 километр өзінің заводской майымен, обкаточный майымен жүру керек, содан кейін ауыстыру керек. Жоқ, ондай емес. Мопед қалай келді, сразу желательно ауыстырсаңыз моторында майды и редукторды. Себебі не үшін ондай май құяды заводтан? Чтобы сатушы, продавец мопедті сатып алушыға, покупательге көрсетсін деп. То есть покупательге продавец көрсеткен кезде мопедті от алдырады, кейбіреулер бір-екі рет теу көреді, и сол үшін хоть какой-то бір жайский бір май болса да бола береді дейді да, құя салады. Тем более китайский мопедтер до конца барлық запчастьтерді экономдайды, и майды да, моторға да, редукторға да самый жайский майды қосады, ең нашарын. Не только даже китайский мопедтер, қазір жаңадан шығып жатқан машиналар, мен көп тематиканы көремін, автотематикадағы майларда, коробкаға, автоматқа құйылатын майлары машиналарға өте нашар сапада келіп жатыр. Оны если что, сосын маған личкама жазсаңыз, сол эксперттердің видеоларын жіберемін, что машиналардың АКПП коробкасына майын ағызып жатқан кезде өте нашар, қап-қара иісі жаман сондай майлар шығып жатады машиналарда. И представляете, егер де машиналарға сондай заводтан жаман май болса, мопедтерге вообще аямай жаман май қойып тастайды да. Поэтому моторында сразу ауыстырыңыз, қалай сатып алыңыз, даже 0 пробегпен болса да, и редукторында. Моторды ауыстырған кезде, получается, 0 километрде ауыстырасыз, желательно сразу 0-де. Сосын примерно 300 километр жүресіз. Ол өзінің кітапшаларында, мануалдарында 157 QMG-де жазылған. Егер де біз сол Самурай, М8, солар Хауджилардың да мануалдарын мен оқыдым, о жақта да 300 километр сайын 0-де ауыстырдыңыз, 300 километрден кейін ауыстырыңыз. Сосын мысалы сіздің пробегіңіз 300 болды, сіз ауыстырдыңыз, я уже екінші рет, получается 0-да бірінші рет ауыстырдыңыз, 300 километрде екінші рет ауыстырдыңыз. Сосын тағы да 300 километр жүресіз да, сізде уже 600 километр примерно болады, регламент. Уже не критично, 600 ба, 650 ма, главное, сіз сразу 0-да ауыстырғаныз, ең бірінші екі заменаңыз ең маңызды 0-да ауыстырған, сосын 300-да ауыстырған, потому что обкаткада әртүрлі металл, стружкалар сол двигательден шығады, бір-бірлеріне терка болады, сол металлдар бір-бірлеріне тип, сосын солар түседі кішкентай компоненттер. Поэтому 0-де 300-де ауыстырасыз, потом желательно 600 или 550-де, 650-де не критично. Короче, әр 300 километр сайын ауыстырып тұрасыз. Получается, тағы да қайталап кетейін, бұл видео менің новичоктарыма, егер де кім бұрыннан бері біледі, негізі уже жатқа біледі да бізде балалар. Новичоктарға просто мен екі рет қайталасам, потому что мен өзім новичок басам, осындай видеоны көрсем, от души дейтін едім да, потому что именно мен бір видеоларды көрген кезде маған 2-3 рет көру керек та соны. И мен өзіме қалай түсіндіретін едім, солай мен көрермендеріме солай түсіндірем. Поэтому 2-3 рет айтсам, айып етпеңіз, мен повторяться етем. 0 километрде бірінші рет, потом 300 километрде, потом примерно 600 километрде, потом где-то 900 километрде и где-то 1200 километрде сіз ауыстырасыз. Сол примерно 0, 300, 600, 900, 1200 где-то 3-4 рет ауыстырасыз, 300 километр сайын. Потом мысалы сіздің пробегіңіз 1200. Потом уже 2200-де ауыстырасыз, примерно 1000 километр сайын. Вот обкатканы өткен соң 1000 километр сайын, ал обкаткадан мопед сатып алғанда сразу ауыстырасыз, потом 300 километр сайын 3-4 рет ауыстырасыз, чтобы әртүрлі металлический стружкалар шығып кетсін деп. Сосын обкатканы өту жайлы мен айта кетсем, обкаткада көп ойлайды, мен 30-40 километр сағатына жүрсем, жылдамдықты асырмай, солай обкатканы өту керек екен дейді. Сосын артына өздерінің номеріне былай жабыстырып алады, бір жазуда у меня обкатка дейді, и жаймен жүреді қалады. Бірақ мен көп мықты ремонт мотоциклдің, мопедтің білетін мамандармен на связи, ол менің серіктестерім, менің коллегаларым, мои товарищи, и олармен мен подкасттар түсіргем, қанша рет сервистерінде болғам, и айтқан көбі, что обкаткада главное нагрузка беру керек мопедке. Даже сен 40-пен емес 60-пен де жүрсең болады, 70-пен де жүрсең болады, просто нагрузканы ұзақ ұстақама. 50-60-пен жүресің, 60-қа дейін келді, газды жібере саласың. Тоже 60, 50, 40 сондай кетіп барады. Потом мысалы 40-пен кетіп барасың, сәл 50-ге басасың, жібере саласың. Тек 40-пен былай жүру, тек 40-ты басып жүру, ол да дұрыс емес. Поэтому обкаткада главное нагрузка түспеу керек. Екінші адамды отырғызуға болмайды.
Мысалы, мен 40 км сағатына кетіп бара жатырмын ғой, бірақ пассажирді отырғыза салам, мен все равно 40-пен келе жатырмын деген ондай әңгіме өтпейді, потому что ол нагрузка болады двигательге, мопедке, и пассажирді вообще отырғызбайсыз, пока сіз где-то 1200 км жүрмегенше. Пассажирді отырғызуға болмайды. Даже сіз жылдамдықты асырмасаңыз да пассажирді отырғызбаңыз. Сосын жоғары жақтарға да көтерілуге болмайды, желательно Медеуге, там Алматыда болсаңыз, или басқа қалаларда болса, тау жақтарға бармаңыз обкаткада, ол нагрузка түседі мопедке. Поэтому самое главное қатты нагрузка түсірмеу, потом 40 км сағатына жүрсеңіз ұзақ оны ұстауға болмайды, дальняктарға да сразу шығып кетуге болмайды. Просто қалада технично 40-пен, 50-мен сол жүресіз, без рывков. Резко газ беруге болмайды, резко тоқтауға да болмайды. Примерно разминка сияқты ғой, мопедтің разминкасы, жаймен жасайсыз да бәрін. Вот обкатка сол. Мотордың заменасын айттым, редукторда да мысалы май ауыстырған кезде қалай мопед сатып алыңыз, редуктордың майын сразу ауыстырасаңыз. Потому что машиналарда қандай трансмиссионный құйылатыны өте белгісіз, тем более мопедтерге сразу ауыстырасыз. А потом уже, мысалы, редукторда онда обкатка деген особо жоқ, ода где-то 7000 км сайын, 9000 км сайын уже ауыстыра бересіз. То есть редукторды бір рет 0-да ауыстырдыңыз ба, потом тек 7000 км-ден кейін ауыстыра саласыз. Сосын ауа сүзгісі бар, ол воздушный фильтр. Ол біздегі стандартный самурай, М8, танк, макси деген мопедтерде. Егер де сізде хауджи болса, бірінші поколенияда масляный фильтр, май фильтрін ауыстыру керек. Сосын олардың еще воздушный фильтр бар. Хауджидің екінші поколениясында в основном воздушный фильтрді ауыстырасыз, и оларда еще кішкентай пластинка бар. Фильтрға ұқсайды, бірақ сеточный пластинка, оны кейде просто былай жуасаған дұрыс, бензинмен ба солай көресіз. Фильтрлердің көбінің регламенті примерно 3000-4000 км сайын. Там 1-2 мың км жүргеннен кейін компрессормен үрлеп жүрсеңіз болады, или өзіңіз шығарып, былай стенкаға былай ұрып тазалап, или тряпкамен. Ал уже 4000 км сайын желательно фильтрді уже ауыстыру керек. Поэтому уже тек май ауыстыру емес, еще фильтрлерді ауыстыру керексіз, егер де былай обслуживание жайлы қарасақ. Вот, обкатканы айттым, редуктордың нелерін айттым, фильтр. Бағана еще учет жайлы сұрақ қойған, бірақ ол келесі видео болады ол жайлы новичоктарға. Пока обкатканы айтып алайық, и майлар жайлы. Редукторға 75W90 немесе 80W90 тұтқырлықта май құйылады. Моторларға мопедтердің и көп мотоциклдердің рекомендациясы тұтқырлық вязкость 10W40 болу керек, сондай. И жазда 1000 сайын емес, жазда желательно 800 км сайын, 900 км сайын майды мопедте ауыстырған дұрыс. Сосын обкаткаға қандай май құйған дұрыс дейді мопедке, бірақ ол тек обкаткаға емес, жалпы мопедті тепкенге қандай май құясыз, болашаққа, на долгосрочный перспективу обкаткаға да сондай май құя салған дұрыс. Бірақ майдың темасы бұл да өте үлкен тақырып, ол жайлы мен өзімнің екінші парақшамда айтам, тек сол көбінесе май тақырыбына қатысты.